Қарақалпақ елінің нәзеріне түсіп, көп жұмысларды атқарған Қарақалпақ қызы каналы админы Ұлзада менен біргелікті сәубет өткеруге әрекет істейміз. Не үшін блогерлікті қойып атыртты, қандай себептер болып атыртты қоюына, сол ақында толық мағлұматты сіздермен бөлісуге әрекет істеймін достар. Қолдан келгенше каналымызда ағза болмаған болсаңыз, подписация кнопкасына басып, дизайны басып қойсаңыз, каналымыздағы ең жақсы қуанышты хабарларменен сіздермен бөлісіп тұру үшін біріншіліктен видеоларды көріп баруыңызға мүмкіншілігіне ие боласыздар достар. Қолдан келгенше әзір жол атландық. Достар, мен соңғы бері сіздерді қызықтырып кетірген сол Қарақалпақ қызы блогерлікті қоюына себеп болған не тосқындық етіп отырған бәрсе сұрауларға жауап аламыз. Құда қалесе, Алла бұйырса, не 2022-дегі істеген істеріменен бір мақтан сөйтіп сіздерге бір айтып өтуін, һәм қайда қиыншылықлары өткенін, һәм сол тоқтауға не себеп болып отырғанын, үсінге дейін қандай негативтерге шыдап келгендерін бәрін бір қайтара сол видео дауында үзіңізбей көріп отырсаңыз бәрін бөлісуге әрекет істейміз. Енді сонша Қарақалпақтың төңірегінде сол блогершілікке қызығып, сол тәуекел етіп шығып көрген, жақсы ниетпенен жүрген инсандардың саны көп болды, бірақ әмме де бұндай дәрежеге ерісе алмады. Бұндай дәрежеге ерісу үшін халықтың сенімі, халықтың алғысы, һәм де бір дұр жолда деген мақсатты қою керек адам бірінші мақсатты, содан кейін әсте-әсте сол халықтың көзіне, нәзеріне түсіп, кейін халықтың алғысын алып баса бересіз достар. Сондай кімде кімді қызықтыратын болса елі блогершілік, ол ақында да қыз балалар бастамақшы болатын болса, қалай бастағанын, қай жерде қиналғанын, һәм қандай қаражаттар түскенін кісілерді қызықтыратын сұрау ғой бұл. Блогерлер қандай пұл табады, балаша қайтып бағады деп сұрауларды көп қоясыздар. Оған менің қосымша жауап беремін, қосымша Ұлзада да жауап беруге әрекет істейік достар. Онда сенер мәрте каналымызды кетірген таза жылдарменен құтлы мәрек болсын деп сол 22-дегі өкпе кенешілік тілімменен, көзімменен, һәм басқа да қолымменен қылып қойған, сіздерді ренжітіп қойған сіздерім болса жүрек жолдасым, ағай туысқаларым, ықылас беттерімнен кешірім сұраймын. Кешірім болған жүре жақсы. Біз ескеншілігіміз де көп болды. Оны әзіргі блогерлердің арасында ер азаматтардың, ер салмақты азаматтардың сен қыз бала басың менен мысалы көп затларды не ол десек болады тапсырып финансы арқылы қондырғаны себепші болды. Біздер көрдік көзімізбен, халқымыздан көрді. Енді бір қайтара бірінші каналымызбен сәлемдесіп қойсаңыз, кейін сұрауды әлбетте ізбезділікте беруге әрекет істейміз. Ассаламу алейкум, сахи инсалар каналының құрметті қасиеттері. Бұның арасында өзімнің каналымның қасиеттері болуы да мүмкін. Баршаңызға ассаламу алейкум. Кіріп келатырған 2023 жыл жаңа жыл байрамыменен баршаңызды шын жүрегімнен құттықтап қаламын. Хәммеңізге тыныштық, татулық, шаңырағыңызда ауызбіршілік, жұмыстарыңызда табыстар, бекем денсаулық тілеп қаламын. Мінекей бүгін үйімізге біріншілерден болып сақ инсалар каналы админі Итбай ағамыз келіп отырды. Алла разы болсын, рахмет сізге де. Енді разын айтқанда Ұлзада өзің сайтатын өз бұл тарауға кіріп баруға себепші болған сол дәуреулардың проектісіне азауға апарып кейін ұсынып қызықсынып
алып барууга аракет эттим дедиңиз, дурус ба? Сол кезде мектеп жаштан нечинчи класс эдиңиз? 10-чу класс эдиңиз, э? Мына достор, 10-чу класс кезинде мен басалы убакытын силерге айтып өтүүдү каалап отурган себеби сол кезде 10-чу класс кезинде Ысы Тарага кирип келип, жакшы ниет этип, сол Карабактын кыйналган жерине, сол кыйналган чагыркалардын санын азайтуу үчүн блогерчиликти баштап аткан, сол кездерде Даурен аз эмес эле, улам энди баштап аткан эле. Таанылуу блогерлер болуп, сол кездерде Мустафа, Ирин Нурбу, Нукусбум каналдары жүргүзүп баратканы эле бул кездерде. Содан кийин сол Даурендин кызыгуучулугу менен, Даурендин кызыгуучулугунан кийин биздер устарууга кирип келдик. Мага себепчи Даурен болду. Көмөгү каналды ашып берүүнө, жүргүзүүнө көмөкчү болгон сол инсан болду. Баарын-баарын жоон жок кылып айткан жүрө жакшы. Энди эч ким ам сол жамаатты кылгымыз келмейди. Энди ар ким өзүн истеген неме десек болот. Катешлигине өзү жооп береди дегендим. Калган жагында сиз келдиңиз, басладыңыз, экранда көзгө көрүндүңүз. Ушундай бир кыйналган чагыркалардын санын көп муктажда мисалы жакшы жасоого үлөшүңүздү коштуңуз го. Энди ошо баштаган кездеги кызыгарлык окуялар, сен үчүн эрде кылатын окуялар деген болобу? Мисалы мен өзүмдө болгон сол кайсы проектинде, кандай жерлеринде, ам кандай жерлеринде кыйынчылык болуп, экранга чыккың келмей, я бирде бергенин калктын жеткизе алмаган проектлериң сол акында бир азыраак маалымат берсең, одан кийин башка да бир кызыккан суроолор көп эле. Сизге бир саат давамында сол биздердин ахласметлер, сиздин ахласметлериңизди зериктирмей бир күйлүү кефиятта бир башка да бир кубанычтуу кабарлар менен бөлүшүп отурууга аракет этебиз. Дурус айтасыз, жана өзүңүз айтып өткөнүңүздөй сол эң биринчи орунда Гүлбахар апанын үйүнө бардык. Мен Ахуновду сол жагы командасын менин мамам көрөт эле да. Расы мен өзүм үйдө энди бир өзү көрөт да, сол мамамдын Ахуновду командасын мамам бир өзү көрөт. Ана жылап отурганларын көрүп мен биз эң чыңгыз чыгатын эле да, биз үйдө шаңыракта үч кызбыз, аукатланып отурган убактыбызда ушундай зат көрөт. Биз айтатын да, мама өчүрүңүз, кийинен көрөсүз го ону деп айтатын элек да, кош кийинен көрөсүз ону көрмөй коюңуз. Азыр деп түнү менен мамам доосун астең коюп, болмосо лажы болсо наушник менен ушундай деп көрөтүн эле да, бизде да жасырын сол жагы каналдарында ушундай деп көрөтүн эле. Сол кезде биз айтатын элек, кош мына кийин Нөкүскө келип деп, Нөкүскө келип дегенде мамам үйдө отура албай каерде жүргөн экен, каерде жүргөн экен деп кайта кайта көрүшү арман эле да мамама. Сөйтип сол менен сол Нөкүстө проект басылат деп мамам катуу кубанды. Сол менен проект басылгандан кийин мамам айтты, бир ниетлеп жүргүт, өзү оокат апарайык, продукт апарайык деп. Сол менен эмне кылдык, бардык биздер ошол жерге кос көрүшүшкө бардык Гүлбахар апанын үйүнө. Ул жерде ошо Сардар ага Даурен бар экен. Кийинен барып ошол өзүбүздүн эмне кылдык, кийинен биздерге айтты, Сардар ага айтты, жанагы эмне кылам лажы болгондай болсо колуңуз бос болсо ошо усталарга оокат иштеп берсеңиз ылтымас деп. Энди бул жерде оокат иштеп атам жок, ам эркек адам Гүлбахар апалардан ол кезде квартирага чакырып коет. Сол менен бардык, мен өзүм баштап уялама камерага бас. Негизинде мен өзүм сүрөткө түшүүгө да уялатын эдим да, улуу сүрөткө да түшпөйм мен. Даже телефон деген затка да кызыкпайман ол кезде, улума кызыгуучулугум жок эч катка. Сондой этип жүрдүм, видеого түшүп кетсе сразу качатын эле мен. Сүйтүп жүрдүм, кийинен бирок энди мамам түшө беретин эле. Соң менен ким айтты, Сардар ага айтты. Калай кылсак болот, сондай кылса Карабакта да чыкса бир кыз, Карабакта кыз жок экен блогерлерден, сен да бир чыксаң деп. Сөйтип сонун менен көп ойлонуп, үйдөгүлөрүм жакшы деди, чыкса чыксын деп. Сөйтип сонун менен бир видеону койдук, мен айттым ушул видеону көрөбүз, эгер ушул видео болмай калса дедим, ушул видеодо адамдар колдонбаса мен чыкпаймын башка дедим. Сонун менен кеч деп койдук, саат 9 убактында видеону койдук. Азанга чейин подписчигим 500 подписчик болду, просмотрум 25,000 просмотр болду бир күндүн ичинде. Катты кубанып калдым мен өзүм, калк колдоду, о молодец, сондай жанагы. Мисалы үчүн мен ойлонуп караймын, эч бир блогерде ондай жагы болмаган чыгар деп. Себеби саат кечки 9:00 азанга чейин уже 500 подписчик болду да менде. Сол менен катты кубанып, бек кызыгуучулук уже кетти менде, кызыгуучулук угуп андай кызыгып, кийинен өзүм оокат иштеп, ошакка оокат иштеп билем, мен өзүм домдо турамын туулгалы бери, ошакка оокат иштеп билем, бирок сол ошакты жагып үйрөнүп, соган оокат иштеп адамдарга кызык го энди. Содан жагы эмнеге жайдын башына чыгара турган убайдан өзүм иштеп аяк менен иштейди го негизинде ону. Сонун менен өзүм ана сабалап чабып, аягым менен өзүм иштеп, одан ишлердин баарын угуп билеп, адамдарга кызыксызып сондай энди
солар менен халыкка жакшы көріндім. Солар халык колдоонун себеби да сол болду. Энди далаларда күннүн ысыны неше градус ысы болду го? Бизде Карабаксанда ысы болсо катты ысы болот бизде. Суугу да катты жаман болот. Сол менен катты энди мен өзүм расымды айтсам, ар 6 айдан больницада жатып туратын эдим. Каным азайып, анемия, каным азайып, ысыкка көп чыдабайтын эдим, мээм айланып. Бирок энди мен билбейм, Алла тааланын өзү сол кезде карасты ма, угума алмадым да сол кезде. Дым, мээмим айланган жок, эсеп болгон жок, солай жүрө бердим мен. Содан кийин барып угума больницада жаткан жокмун. Сүйүп-сүйүп жүрдүм, видео түшүрүп, оокат иштеп, сүйтүп энди ар жагында дагы бир анам бар, маам жүрөт касымда. Ар дайым маам жүрөт. Угума маам жүрмөгөн күн жок, постоянно касымда маам жүрөт. Сол менен ол оператор болду. Сондой этип сүйтүп-сүйтүп жүрдүк. Одан кийин уер бүтүп болгондон кийин, финалдан кийин кайтадан халык колдойбуз деп жана Дара менен бирге деп проект алып баттык. Энди суроолорго жооп өтө түйүлдөгүдөй болуп атыр. Кудайга мыңга шүгүр. Энди бул жерде аш айхат, баар заттар энди айтылады, эпке келгенче сол Мээрди достор, бул жерде суроо жүдө көп, убакыт жетпей калуу мүмкүн. Энди колдон келгенче энди аракет этем. Сиз мажбурий эмессиз, орунсуз суроолорго жооп берүүңүзгө. Энди колдон келгенче энди жооп берүүгө аракет этсеңиз. Энди биринчи проектлериңизди көрдүк. Басламасында үй жыйнадыңыз. Жаңы айтканыңыздай отунчу кызыгарлуу болсун деп сөйлөп үйрөнөмүн деген жерге нүбөдөгү убактыңыз го сиз. Практикадагы убактыңыз. Кенегине сөйлөп үйрөндүм деп атасыз. Бунун калкта эмне десек болот, назерине түшүү үчүн азыраак болсо да минетиңди сиңдирсең бакалайды да. Бирок үсүнгө дейин бизлерге жетишкенчилигибиз калктын аркасында, өзүн үсүн жүргөн минетибиздин аркасында. Энди биринчи экинчи проекттерден кийин кийинки убактылары кап сөзге ма я бирде дара менен келисе алмоочулугуңуз неден болду? Бул жерде көп мисалы эки адам урушкан адамды бири бири менен койсоң карама каршы ар ким өзүн актоого аракет иштейт да. Ар ким өзүн эмне кылат? Эч ким ал деп карасаң катилешпейтин адам жок. Сүттөн ак энди суудан таза дегендей энди бул жерде өзгөн сенам одан ам айып кеткен болушу мүмкүн. Основной неден келип чыкты сол калкка катты кызык. Сол экөөңүздүн араңыздын токтогу себебин айтсаң, эгерде кыйын болмой турган болсо, эгерде кыйын боло турган болсо, суроону өзгөртөбүз. Албетте бул суроого жооп кайтарамын, себеби халктын баары биледи муну. Биргеликте жумуш иштесип жүрдүк го менен. Бирок жумуш иштесип жүргөн убактыбызда көбүнө көп энди биздин маамды билмейбек көп адам жаман деп айтат да. Катты бейхая, турган күлдүн кесирине, турган күлдөн болот деп көп адам сүйтип айтат да. Бирок мен маамдын усалып калчу экен жамандыгы көрүнгөн жок эч кимге. Өзүм айтор керек жеримде айтады, керек жеримде сүйлөйдү. Улам жаш үлкен адам. Мен эч убакытта бул жерде ондай айтып кошулмайм адамдардын айткан гапына. Сол ала анам мынадыр маам жамалайт да, мен айтам халыкка кайсы жаман жер көрүнгөн экен менин маамды деп да. Ушундай айтып кызганган да. Энди Нагима апанын үйүндө жүргөн убактында да расын айтамын, ким Дарынын атасы туура эмесме азыр сол көп келип сол Дарынды алып кетип проекттен маган сөйөрдөн чык адил деген ажагасы бар Дарынын. Мага айтатын эди проекттен кетсин, Дарынын өзү иштейди эмне деп айтатын эди да. Энди бул жерде карап тура турган болсо акыйкатты айтып өтүү керек. Мен канал ачканымдан кийин Дара менен мурун болду го энди, бирок да менин 10,000 подписчик алдында эдим да мен Дарынды. Өзү жүрдүңүз. Ооба, алдында жүрдүм. Сол мактанып айта аламын. Просмотрларыма аллага шүгүр бир премьера койгон убактымда 1000 адам көрөт, кеминде 500 адам көрөт деп да. Энди мен биздер прямой эфир кылабыз, бизде ушул жерде отуруп прямой эфир кылабыз. Дарын мисалы Нукстуу каналынан прямой эфир кетеди. Эми мен жамалап аткан эмес, бирок рас сат да энди бул. Кетеди, адамдар айтат Карабак кызынан болсун эфир, соган саламыз дейт да. А кайсы эфирде болгон эле касында отуруп турган Карабак кыз десе, я Карабак кызынан кылып эфир дейт. Бизди жабууга мажбур болабыз эфир, себеби акча түшпөйт улума. Биздин каналдан калабыз салат да адамдар. Энди мисалы үчүн айтып атыпмын, колума бир сом акча устамадым мен. Мен Жеңискүл апанын үйүнө чыгам акча устамадым колума бир тыйын. Энди бул жерде мисалы өзүңүз көрүп атырсыз го, халыгым биледи кандай этип мен иштеп атырыппын. Уборкалы мен жан жагын жыйнаштырабыз, маам экебиз оокат иштейбиз. Минет да улам мисалы үчүн. Бирок да энди ошол жерде мен айттым, бул кезде жаш үлкен болсо да мен өзүм эмне өзүмдү акап чыгым керек го ошол жерден. Мен айттым Атамурат ага дедим,
бүйерді минетті істеп атырған дедім, дауран емес дедім. Расында сол қапта айттым. Себебі бұл жерді қара минетті істеп отырған біздер. Онша ұсталаға ауқат береміз, мысал үшін, оның пасталарын жоғамыз қара мұзда. Өткенде тифарам жоқ бүйерді. Тифарамыз кейіп кетті. Газам жоқ ол жерде. Енді қырандағы мұздай суға жуға мәжберіміз қыстың суығында. Өзім ауырсама мәжбер сол жұмысап істеп жүрдім өзім. Минетім сінді менің, мен не үшін кетуім керек мен берді. Өзің жолыңмен жүр дейді маған айтты. Не үшін кетуім керек мен? Кетпеймін берден дедім. Кетеді мұзымыз өзіңіз кетеді деп айттым мен расында не. Қатты ашуым келді енді. Сондай көп жолдан сондай етіп не қатынатты айтты. Оратынатты деп айтпақ қой. Қайтаратынатты да енді. Істемей-ақ қой деп. Енді білмедім, бұл қызғаныш па, басқа зат па білмеймін. Бірақ та енді сондай ұсталармен келіспесе де Дауран мысалы үшін ұсталармен келіспей қалды ғой. Я бірде ақшаларын сұрай береді. Сол кезде расын айтамын, мамам сол кезде менің. Мамам өзі ақшатын еді да. Мамамның өзінің баласы енді бізде үш қыз болғаннан кейін шаңырақта баласындай көретін еді Дауран. Сол жерде алып шығып кетуге тырысатын еді біздің мамамды. Қарадайым сол алдында жүретін еді мамам Даураның. Солай қалатын ғой еді. Одан кейін енді кімнің Жеңіс Күләпаның үйіндеміз. Жеңіс Күләпаның үйінде жүрген уақытымызда бір оның Даураның жоралары келді басқа жақтардан, Абайлардың жоралары келді өзінің. Сонымен үйге келіп үйде эфир қылдық. Олар мені отырып қайтқан екен да кафеде. Эфир қылдық, үйден шықты, кетті. Сол кезде енді азғандай нелері мәселеу Наргиз остановка өтті тұрамыз. Наргиз остановкаға шыққан уақытында балалармен келіспей қалып, енді ұрыс жанжал болған осы жерде. Сөйтіп сонымен бізді экстренный больницаға алып бардық. Барғаннан кейін айтты, ой жығылған құрай сатқымайды, қайта жіберді ояқ. Бізде жатқанмаймыз деп мен аяғында түсіріп тұрғанмын, қайта жіберді. Сонымен қайтты. Ертеңіне уже атасы звонок етіпті, анау мынау менің баламды сіздер ұрдырғансыз деп та енді. Сіздерден кеткен ол күмән. Ауа, сіздер ұрдырғансыз деп та сонымен енді барып айттық сондай кейін Дауранам айтты, я олардан емес, айып мен өзімнен болды деп айтты. Мен өзімнен болды, өзім сол кезде келіспей қалдық деп сондай қатар болды енді. Сонымен әйтеуір ақырап кетті, расын айтсақ. Ақырап кетті сонымен. Өзім жолыммен кеттім, ол өзім жолыменен кетті дегендей. Сондай. Блогершіліктің ең қиын жері осы бір жер болды десең, иә? Ауа. Блогершілікті бастағаннан кейін десек болады, бір не десек болады, көп адамның қызықтырған сұрағы ғой. Не пайда түсеткен, бүйтіп жүруіне дейді да, енді көп адам бұл жолда жүріп көргеннен кейін адамның қалтасына үңілей береді әзіргі заманда адам. Адамның қалтасын біліп отырғысы келеді. Бұған не пайдасы бар екен бұл жұмысты жүруіне, пайда болмаса жүрмейді ғой дейді. Осы күнге дейін декабрь айы ғой, енді түйісіледі ғой. Ең үлкен сумма қанша алып көрдіңіз, соны айтып өтсеңіз, һәм қайсы айда алғансыз, қайсы айларда түспегенін айтып өтсеңіз. Ютуб-тармағынан енді қызыққанлар, енді блогершілікке кіріп келе жатқандар болатын болса, мысалы алдын ала біліп қойған жақсы. Ақшаға қызық кемең, бұл жерде тек ниетіңіз түзу болу керек. Тек сол халықтың назарында тек алғысын алып жүру үшін сондай бір затқа әрекет етемін десеңіз кіріп келгеніңіз мақұл деп айтпақшымын. Енді ол жерде өзіне де естисіз, қазір қайтып байып жатқандар деп көп адам айтады. Ол жерде өйтіп жатыр, бұл жерде бүйтіп жатыр деп біздер де айтады, сахин салар деп айтады, бүйтіп жатыр. Мен болайын, Айбосын апа болсын, ұзада болсын, әр қайсысын көріп отқан болсаңыз, қарапайым шаңырақтамыз, міне домда тұрамыз екі комплы, мен болайын, ұзада болсын, ешкімде аспасы отқан зат жоқ, қалыпты жетін болғанда бұлаққа орланатын затлар орланып кетер еді, менен бүйтіп жүрмес едім, машырып. Расы да, енді бір істегеніміз Алла білсін. Бендерден күтпейміз, мысалы істеген жақсылығымызға әтебет Алла білсе болды. Соң үшін қанша сол қаржет қайсайлар ағансыз, қайтып байығансыз, үсінгеден телефон өзгертсеңіз, я басқа зат алсаңыз, мысалы халық айтады ғой сізге, соны қайтып халыққа жеткізіп бере аласыз. Мен енді аз айтып өтемін, мысалы ютуб тармағында осы жылы январда бүгін 31 ғой енді, осы жылы январдан басып ақша түспей қалды, өзіңіз білесіз. Бір жыл болды қазір ютубтан ақша түспей тұрғанына. Мен жарым жыл ғана ақша істедім ютубтан. Ең көп ақшам
енді ума ешкім не алмайды, бірақ енді на ақша нау менен аралығы деп қоямын. Ауа, сүйтіп айтасыз да. Аралығы деп қоямын. $500 менен $1000 аралығында YouTube тармағынан ақша түсті. Сол аралықта да енді. Неше ай өтті ол? Ол 4 ай. Мен YouTube-қа кіріп келген уақытымнан басылып, мен YouTube-қа кіріп келдім. Менде 3 күнде монетизация қосылды. 3 күннің ішінде монетизация қосылды. 4000 сағат толу керек дейді ғой. Сонда да толды. Бірақ та енді көп адам қазірде YouTube-тан ақша істеймін деп, көп адам канал ашады, көп адам не қылады. Ақшаға қызығып та, мысалы үшін сондай айтады. Бірақ та оның өзі болмайды. Мысалы үшін монетизация қосылу үшін біреулер шылап жүреді. Мысалы дұрыс па? Оның ішінде шекленген музыкалар болады. YouTube-тан өзінің. Дұрыс. Анам адамдар айтады да, анандай музыка қой, анандай музыка қой. Авторский деген сөз болады. Ой, финал дегенде оны толық қоя алмаймыз, ішіміз күйеміз де финалларды себебі. Ол жердегі музыкалардың кесендеді. Енді сол аралықта мен сол 5-6 айда аяған шығармын. 5-6 айдың ішінде сол 500-ден $1000 ортасында пұл ұстап көрдіңіз, иә? Сол аралығында. Досым, көріп отырған болсаңыз, 5 айда мысалы $800 алдың деп айтасыз, 1000 демей-ақ қой, қатты кетпей ақ қой енді. Ондай мен өзім түсіме келтіріп, ойыма да келтіре алмаймын да, ол $800 мысалы 5 айда кіреді $170-$180 айына. Есептанатын шығар, аздап болсам. Мысалы 6 5 ай болғанда $100 болғанда $500 болып қалады. Кіреді $150, е $160 келетін шығар шамалап, мысалы 8 айға қарастырғанда, не сол. Болады. Ендігі жағында сол туған күнің кешелеріңе я тағы да бір өзіңіздің ықылас беттеріңіз болады. Негізі қатты сүйсініп көреді оны. Мен өзіме Қожелден Бекзат деген жігіт Россиядан көреді оны да. Көп сауғалар берді. Одан басқа да инсанлардан сауға алдым. Біреулер телефон зарядшы клейтон блок бетене берсе, біреу микрофон берді, біреу штатив берді. Біреу нандай айта беретін болсаң саны көп. Сонда бір өзіңіздің ықылас беттеріңіздің ішінде қайсы сізге бір көбіне көп сауға жіберіп, мысалы, қылып отырған істеріңізге, тағы да басқа сол алған заттарыңызды солар тарапынан айтып өте алатын болсаңыз, егер де сізге тура келсе. Мінекей, қазірде көп адам айтып, көп адам емес, енді арасында болады. Мысалы, даже өзім қоңсарымызға жиі айтқандар болды негативті. Қызым блогер болғаннан кейін өйттім бе деген гәпілер болып тұрды, бірақ та енді аллаға шүкір біз апай семьямыз, шаңырақпыз, үйде мамам жұмыссыз, тек қана әкем тауып тұрды, папам бір өзі тауады, аллаға шүкір, үстіме өзім көзімді ашқалы бері, аллаға шүкір деп айтамын, бұны тоқшылықта өстік өздеріміз, біздерді ешкімнен кем қылған жоқ, әке шешем ешкімнен кем қылмады, алдында болсам болдым, өзімнің қатарымның, бірақ кем болмадым. Өзім бірінші орында ата-анам болады, оларға да рахметімді айтып өтемін осы жерде. Сондай айтып, хамезатты көріп өстік, одан кейін енді бұл блогерліктен маған сондай сауалар жіберген деп айтып өтемін. Бірінші орында осы Гүлайым апа деп айтамын, себебі Гүлайым апа маған көп болса да өзіме деп жіберді да маған. Ықылас беттіңіз қаяқтан еді ол? Қазақстан. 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 Бірақ бізде беттің Қарапақстанның. Бұқарасы, Қазақстанға сұрақ бетті, өзім шаңырағы сұрақ бетті. Сол туған күніме көп жаңағыдай айтып не қылды. Одан кейін соның баласы бар, менің өзім ажағамдай болып қалған, ағамдай. Мысалы, сіз мен ағамсыз ғой, олар мен ағамдай болып қалды. Ол да сондай. Даже сол баласының тойын берді, Күләйім апа. Сол уақытта мысалы қаде деп айтады ғой, енді кит деп айтады. Мен қызым бар деген де менің, даже мағаным қаде алған да сол кезде. Енді Құдай қаласа нөкіске келсем, апап беремін деп отырды Күләйім апа. Сол кезде құдалық болған уақытында осы ұлзада деген қызым бар, мен жасырдан кейінгі деп айтқанда, сол кезінде де қаде алған. Даже оларын бермен қарап келген уақытында сол бір қызы бар деп алып келген де, қосып ол басқа жақта Қарапақстанда ол деп айтқанда, соған қатты қуанып қалдым, өзім естіп сондай қылды. Одан кейін сол соныменен жаңа гәпіңізге қарағанда сол ықылас беттіңіз Күләйім апа деген соның баласы перзенті Жасур деген сол өз қызларындай өз қарындасыларындай көріп келіп істеген Қарапақта минетіңді сіңдірген халықты қуандырып сол сені қолдап қуатлап келген ықылас беттің соған қарағанда сізі ең үлкен сауғаларды сол минетіңді бағалауға ұқсайды ғой, иә? Дұрыс. Ұстайды өтеме енді қандай да бір мысалы қымбат бұйым болсын, солардан, соның Күләйім апаның шаңырағынан болды да, шаңырағының атынан болды сондай сауғалар. Қатты қуанамын. Мен осы тарауға кіріп келгеніме мен өкінбеймін, себебі бұл мысалы үшін бұл телефонның өзі мысалы сол уақытта баста шыққан уақытында 30 миллионға шейін барды да, енді халықты жесі деп айтады, 30 миллионға шейін жей алмаймын ғой мен, дұрыс па?
мысалы бір эфирді 1 миллион сетуғым болса мен айтып өтем хамес мынаның пәнін мынандай сомға алдым мынандай сомға алдым деп ешқандай да халықты жүр деген зат жоқ берді мен не үшін істедім ал бір жыл дауамында маған ақша түскен жоқ мен не үшін істедім менің менетімді бағалағалығы үшін істеп бардым мысалы айтып отыр ғой жаңа пайда болмаса істемейді деп дұрыс па халық мен менетімді бағалады соның үшін істеп бардым одан кейін هر فینال لرده مگان کوب لیگن سوگوار تی هر فینال لرده کرد دو باخل باخل دو خوان دو کوب مثلا من اوزم عشق تن دیت بایتالمان مختن و بایتالمان دیم دو اوزم کره من در من مختن من گلر بوزن سوگوار بوزن هر فینال لرده تلقات یکی آبکای دو یک مش می آبکای دو من سوگوار لرده بارو هر فینال لرده سو خالقم کلا گلگوشن اصلای بلوگش لب تعلق بردم ең қиын сіз үшін ең ашық сұрауға келдік баста жақсы сұраулармен қуандырып сәубетті өткеріп алайық дедік енді осы дәрежеге жетілсеңе қанша минеттер сіңді қалыптың өзіңнің жүгіре-жүгірің ыссыдан суықты демей мысалы жүгіргенде қолап қатпаған қалыпты подписчик дейміз ғой қасметті жинау үшін қанша өмір десең болады енді әрбір таңымыз күніміз санаулы болғаннан кейін күн өтіп отырып та өмір өтіп отыр осы дәрежеге дейін келіп 40,000 подписчик жинауға ерістің ғой енді осылармен қалай енді бірден қойып айырылып кетуіңе қандай тосқындық не себеп неге бірден өйттің біздерім негізі қойғаныңызды қалемен сіздіңізге подписчигіңізге жетемін деп сізден алдын 3 жыл бұрын бастағаларым жете алмай жүргендердің саны бар еле енді расын айтқанда сонша көрермендерді жинауым мақсат емес көз қиып тастап кетуім мақсат емес мысалы оның ішінде қанша бір ағайын туысқан болып қатынасып отқан подписчиктерім мысалы бар менің өзімнің каналымда айтпай аға бахадан жан еркек адамдардан һәм тағы да басқа мысалы сөйтіп айтып бара аламын да мысалы сондай қылып өзіңізтан қатынасып отқан мысалы өзіңізге қадірлі болған ықыласметтеріңіз бар ішінде мысалы бағалаған ниетіңізді енді осыған не себеп болды неге көп адамды қызықтырған сұрауды орталауына қойғым келді демекші отырғаным үй шарайтына дуру келмеді па оқуға кесент етеді па иә басқа да бір жақлардан бір жаңағы халықты қызықтырып жатқан звоноклар болып жатпа қоюыңа себеп болып жатқан соны бір толықтай айтып өтсең бір халыққа да түсінікті болса қажы болса міне енді хәммесін ашық айтып өтетұғын болсам 1.5 жыл дауамында блогершілікті алып бардым бұның себебі айтып отырмын бірінші орында ата анам екінші орында сіздер халық қолдадыңыз сіздер қолдамағаныңыз да мен бұндай етіп 1.5 жыл дауамында блогершілікті алып бармас едім әрбір проектте әрбір жұмысымда өзінің қиыншылығы болды бұл заттарға ерісудің өзі болған жоқ расы бұны проект істеген адамдар біледі мен нетпай аға әр мысалы 6 проект істедім ғой 6 проект істегенімде ортасына келгенде мен блогершілікті қоямын деген сәт болады менде мен тоқтатамын бұл жоғыма каналым керек емес істемеймін деп жылаймын қатты себебі қиыншылық болады да расында бірақ ол кезде уже мамам тұрады ғой қасымда мамам андай етіп деп ол ойды жоқ қыл ұлыма ойыңнан дейді да ондай зат ойлама ұлыма сен керексің халыққа қаншама адам бар сенің арқаңда үйлі болып жатырды неге басқа блогерге бермейді осы жәрдемді неге саған береді сен өзің қадал істеп жатқандығың үшін береді саған сенде ондай ой болмасын ұлыма жаңағы қоямын деген зат болмасын сенде халық қолдап тұрыпты ғой сені біз қарсы емеспіз деп сондай айтып айтады да маған біз мысалы біреулердің ата анасы қарсы болып экранға шыға алмай отырғандар қанша дейді да біз саған қарсы болып отырған жоқпыз қой бұндай сен жұмыс істеп отырғаныңа дейді одан кейін көп негатив болады ауа ұлтыда анандай ұлтыда анандай негатив оларға енді шыдап отырудың өзі болмайды сонша еркек адам ұсталарың арасында бір өзі жүріпті дейді да бірақ мен қасымда мамам жүргенін білмейді да мамам видеоға түсіріп жүреді өзі мені оны енді сондай етіп не қылады оларға да шыдаудың өзі енді мен қатты ұялатұғым эфир қылып отырамын прямой эфир қылып отырамын мына жерде телевизордан тап осы жерде менің папам отырады да ұяламады адамдардың жазғанынан алла не үшін шықса және бір ата анам бар ма мынау бар ма деп көп сұраулар береді бірақ та енді қатты мамам айтамын мама ұялып тұрып папам көріп отырады ғой эфир деп де мен сондай етіп отырған уақытта мамам айтады ақ тек алға дейді да маған оған тек алға баса бер болды ұлыма ондай ой болмасын нені блогерлікті қоямын деген деп бірақ та енді блогерлікті қоюға себеп болған
Бұл бойкешілік тек қана қызығушылық, тұрақлы жұмыс емес бұл. Енді Құда қаласа 7-ші январ күні Ташкент қаласына жол алама, жолға шығама Құда қаласа 9-ші январ күні оқуым басылады. Өзімнің қанегерлігім бойынша жұмыс істегім келеді. Енді мен осы жерде айтып өте жақпан, маған не пайда болды? Бұлар мысалы үшін бұл мал дүние деген зат, ол өтінші зат, бір мысалы бірде бар болса, бірде жоқ болса бар ғой. Енді маған қатты өзіме, өміріме қатты өзгеріс берген зат, мен таярланған жоқпын. Бір жыл дауамында мектепке бір жыл дауамында емес, енді бірақ айына 3-4 рет бардым, маған мектебім көмектесті дұрыс. Енді бірақ та таярлыққа өзім қатарымдай болып, таярлыққа бара алмадым, репетиторға бара алмадым. Бара алған жоқпын, хамде тестке бардым, сол экзаменге бардым, үлкен оқу орнына тапсыруға. Барып ертеңіне уже жаңағы несі шығады, балын шығады да, балы шықты, сол кезде қайран қаламады. Қалай бұндай бал топладым мен деп өзім қайран қаламан да, ау демек қараламан ба екен оқуға енді деп ойланып. Адам белгілегенсің ғой деп. Барып енді мен ана ашып көремін де, дәтіне сұрауларын ашып көремін де, мен оқымадым да олар расымен. Тәуекел көрген соң. Тәуекел көрдім. Ішінде орысша бар, англисше, математика. Мен математикаға олама жоқпан да расымды айтсам. Сөйтіп кейіне ойбай енді қалған ай деп, енді сонша адам халық көреді деп қорықтым мен расы, енді оқуға кіре алмай қалсам. Баста ай қойшы деп жүрмін мен. Содан кейін енді жуабы шықты. Жуабы шыққанда 5 жерге тапсырылады ғой. 5 жердің қандайсына кірген екенмін деп баяғы. 5 жерге тапсырдық, 5-іне де кірген екенмін. Контракт есебінде болса да, сатып кірдім оқуға. Адамдар контрактқа кіре алмай қалғаным бар. Бірақ мен ең бірінші таңдауым Ташкент болды. Бірінші тапсырғаныма кіресің ғой. Бірінші тапсырғаным Ташкент болды, һәм ол заочный болды. 3 жерге заочныйға тапсырдым, 2-іне учныйға тапсырдым. Маған заочный қолай болды, себебі жұмыс істеп барамын деп ойладым да енді мен. Сонымен қатты қуанып шашу бердік, той бердік, каминг сквасы болды мінекей апаларымыз. Қазақстанда енді сол кезде прям эфир қалдық, подписчиктерім көрді. Енді ең маған қатты пайда болған зат сол үлкен оқу орнына кіру болды. Бір тапсырғаннан оқуға кіргенім болды да. Осы менің жетістігім, үлкен жетістігім сол деп айта аламын мен. Осы халықтың қолдауыменен, үлкен ағаларымыздың, апаларымыздың поддержкасыменен осындай етіп оқуға кірдім деп не аламын бұлам. Үлкен жетістік болды маған. Осыменен жаңағы не қылдық, үйде шаңырағыммен ойластым. Сонымен енді кім тоқтап тұрыпты деп ойладық біздер. Қайсы Кеңес Алматағаның өзі сұрады, ұлзадан маған бер, каналымды өзім алып барамын жақсы жүргізіп деп. Енді жақсы деп ойланбастан сол ағаға бердік. Бұл бір аптаның ішінде ойластырылып кетіп қалған зат та, бұл бір апта ойланып не қылдық. Сонымен ең ақырында қоштасу маған аңсап болған жоқ. Ол жерде күліп тұрған болсам ішімде жылап тұрдым. Себебі мен екі каналды не қылдым, өзіңіз білесіз. Бірінші каналым олам Қарапақ қызы болды, бірақ ол каналды жауып тастадым. 30 мың көрермен еді ода, 30 мың көрермен еді. Оны жауып тастадым, себебі енді әр кім паролын хаме білетін болды, 3-4 адам білетін болды каналымның паролын. Енді ол да енді мен жеке сатым болғаннан кейін өзімді ішіне өзімді қалсын дегенде және канал аштым, және сол 40 мың подписчик жинадым. Осылай енді халқым баршаңызға кешірім сұраймын. Осындай етіп каналды жауғалығым үшін, бірақ та халық бұндай етіп мені жаңағы не қылады деп ойлаған жоқпын. Көп адам жылағанын, көп адам қапа болған менің каналды жауғаныма. Айыз халқым енді мен осы қоюыма осы себеп болды. Енді тұрақлы себеп емес, бірақ та өзім қаледім. Енді осы өзімнің қанегерлігім бойынша жұмыс алып баруды жаңа қаледім. Енді ертең мысалы бір ай болады ма оқуым, екі ай болады ма білмеймін. Соның үшін бәрібір де видео шықпай қалады. Соның үшін мүмкін менен басқа блогер алып барған дұрыс деп шештім да енді мен бұны. Соныменен блогершілікті қойдық, қатты дұрыс жаңағы. Одан кейін Саламатаға видео шығарды. Ана жерде енді өзгерді атына, каналдың аты өзгерді, халықтың болу өзгерді, Қарапақ қызы жоқ. Асқа оны түскенде өп дейсің, е? Қарапақ қызы жоқ қойырды, ол видеосын қойды, одан кейін сразу эфир қылды. Басқа адам Қарапақ қыз каналында басқа адам отырыпты, мен өзім расы қатты қиналдым да, ішімнен қиналдым, енді үйдегілер адам қиналады. Бір айтады, бермек қою керек еді, біздің папам айтады да, баста енді яқшы деп болғаннан кейін қоймау керек еді, тұра беру керек еді, сол каналда айтады, Қарапақ қызы тұра беру керек еді тап деп. Тап видео шығармаса да тұра беру керек еді, енді өшіп кетті ма сонда Қарапақ қыз дейді, мынақ бетте мамам айтады, мынақта ажапаларым айтады, қасыма келіп өзім мынақта қиналып отырмын, өзімді өзім зорда ұстап отырмын.
енді бірақтар аз қат қиын болды елеге шегім көзім ұғаймайды бірақ қарапа қыздырсың бәрі шыға береді ол енді мынандай сөз бар ғой өз халықта бір затқа ерісу үшін бір зат жөтін керек дейді ғой мысалы сол мен өзім мысалы сотороға кіріп келген кезімде мені қолдап қуаттаушылар жоқ болғалы бері маған жол жорық көрсететін адам болмаған себепті мен өзім өз қалтамнан продукты тарқатып сөйтіп экранға шығып басыладым негізінде да мысалы аптесіне бір рет болай әйтеуір істеп жүрген жұмысымнан ауыстырып қаражатымды сөйтіп қиналған шаруаларға продукт беріп сөйтіп сөйтіп әсте әстен көзге түсіп басамын да мысалы тек жаңағы әзірге мысалы блогершілікте болса айтады олар дурдан дура проектке келеді да қасында мынау блогершілік басап жатыр қолдап жіберейін екінші адамға барады мынау проект басап жатыр қолдап жіберейін деп сонымен тек не қылып жатыр да өсіп жатыр да негізі үлкен минеттің жемісі негізі біздер бастаған кезде еді да сол кездері ал мысалы әзіргі жас жас блогерлер блогершілікке енді бастайтын болса мысалы осындай бияққа маған не басқа да блогерлерге хабарласып мысалы жаңа бір көмек беріп жүрсең мен канал ашумен барайын деп едім айтып жіберің қолдап жіберің десе біз аяқ демейміз айтамыз өтеді бірақ құдайға мың қатай шүкір ол қызғаншылық емес өтсе өтсін әйтеуір ар жағынан дәлсе сол жақсы бір проектілерді алып барып ұсына алса видео халықтың әзіріне түсіп бара береді да дұрыс айтпайға мен осы жерде бір сөз айтып өте жақпын мен осы тазадан шығып жатырған блогерлерге айтып өтемін ілтимасым хамде енді мен өзім разы қатты қиыншылықпенен көтерілгеннен кейін көтерілдім деп айта аламын себебі көптеген жетістіктерге ерістім да соның үшін енді шығып жатырған блогерлерге айтамын мысалы үшін менде мысал етіп айтатұғын болсам менің каналыма жазады маған өткенде бахрам блогер деген бар екен иә сол жазды менің каналымды айтып жіберің деп айтты да сол кезде сөйтіп мен сол кезде айттым күдік тастағандай ғой ауа айтып жіберің деді да кейін одан кейін айтты енді мүйтен қызы бар шахзада бар өзіміздің досымыз сол баста шыққан уақытында айтты мен оны танымаймын мысалы сол кезде айтты ұлзада менің каналымды реклама қылып жіберді деп жазып қойыпты да бұған эфирме жазып қойыпты да мен айттым сол кезде шахзада дедім енді атын білмеймін ол кезде мүйтен қызы дедім шыққан екенсіз дедім сізге жаңағыдай әумет тілеймін жұмысыңызға табыс тілеймін бірақ та асаттылықпенен емес өзіңіздің минетіңізбенен істеген дұрысырақ деп айттым да енді мен мен сол кезде проект істеп жатыр едім мен айттым енді достым есамында екенсің екі шөлек нан әкел кел минетіңді сындыр азғантай болса да ұсталарға сол жерде болса да кітте болса да ауқат істеп бер қызығушылық қызық болады мысалы аз ғана болса да минет сіңдіріп мінекей мен бүгін қарапақ қызының проектіне келдім мынандай зат істедім енді сондай етіп жаңағы істеп жатырмын мінекей берді менің канал аштым менің жақсылық жолында жүрейін деп жатырмын деп өзің таныстырсаң болады дедім солай қылып айттым одан кейін қапа болды ма қапа болмады ма білмеймін бірақ та мен кейінгі шығып жатырған мінекей сол жаңағы бахрам блогерім сөйтіп айтып жіберді мен айттым сол минетіңізбенен не қылың дедім мен айттым минетіңізбенен жағамын халыққа ол рекламаменен емес дедім да мен өзім рекламаменен емес өзім минетіммен еріскеннен кейін сөзді айтып өттім хамде сөзді айтып өтемін кейінгі шығып жатырған інілі ағаларымыз болсын сіңлілеріміз болсын соларға айтып өтемін әркім өзінің минетіменен істегені дұрыс біздің енді үлкен жастағы үйде қолында бауля бар өзіңіз білесіз сондай ақыл мақалды көп айтады да істең ізденің өйтің бүйтің дейді да құр ауызбен орақ орымай белің сауырмай сіздер асаттылықпен ондай қылмаңыз дейді да ізденің видеоны ізденің сөйтіп мысалы әртүрлі контент һәм тағы да басқа бір қиналған шаңырақтың хақиқаттан берген затыңызға қуанып рахметін айтатын шаңырақ тауып беріңіз ана видеолар баяғылар сол жай салып береміз деп пышақ жүргенлерді көріп олар баста қойдыра ма деп біздер суыттырып еді енді оған қарамастан біздер жолымызды дауам еттік енді бұл жолда жаңа айтқаныңыздай қиыншылық болады өзіңе жарасты машқала болады мысалы проект тоқтап қалған кезде жылайсың тап біреудің аманатын қалтаңа басып қалып тоқтап қалғандай болып қалады мысалы да жеткізе алмайсың енді қасымызда бірге жүрген ұсытаруға кірген басын сұққан адам түсінеді да а так экранның артында ол амасат жазып отыр сен туралы осы уақытта енді негативке келіп қалды негатив туралы енді көп болды көп адамды негативті жақсы пікірге өзгерткенлерің болды өзінің пікірінде қалғандарың болды мысалы барып тілдесіп көріп істеген жұмыстарыңды көріп рахметін айтып пікірін өзгерткендерім болды да енді ол жасыратын жері жоқ енді біреуде түзете алмауыңыз мүмкін енді өзіңіз түзеп алып өзіңіздің
со адал жүргөн түтүң өзү жетеди. Бирөөгө совет берип, сен үйтүң керек, бүтүң керек деп бирөөгө жол жооп көрсөтө алмайбыз. Бизге көрсөтсө кабылдайбыз, керек эмесин алып тастап, керегин туура мегесиндиребиз. Ошон үчүн сүгүнгө дейин со негатив жазгаларга сизге деген энди мен өзүм бир түшүнбөшүлүгүм кандасым саңгы мисалы. Мен өзүмө кечеде мага уят кеп жазды. Энди ер адам энди адам катты уят кеп жазды. Энди ал өзүн керек өзүндө бар затын алып жүрдү. Маган сөйтүп сол кезде айттым. Катты кеткиң келмейт. Эгерсен бул адамдын мээниң жеткенче өз рожанып болгонунда сол кезде айтайын дедим. Сол маган айткан затыңызды кандасыңыз кая ачпаңызга кайтарып мен азыр айтып жиберсем менен таанымайман кандасыңыз деп ачпаңыз. Мисалы сону айтып жүрмүн азыр кандасыңа өзүң кандасыңа өйтүп кой өзүң ачпаңа бүйтүп жибере кой сол затыңды десем мисалы ууга удар тиет да катткан э эмнеге десең мисалы ар бир затты алдын бирөөгө алдын пычакты өзүң өрүп көр батпаса бирөөгө өр деди ооба нагыз накыл макыл ата бабабыздан бекер айтылмаган хамме затты эмне кылды да өмүрдө сол зат тажрыйбеден өткөндөн кийин сол затты калдырган мисалы сөгүс кепилерди сол жаман кепилерди мисалы өзүң шаңарак агызыңа мисалы берип көрсөң сол сурообун э мисалы бул кезде ул кандасың кандай жооп берет сого тайын болуп туруп о кандасым мындай жооп берет мен бияка мындай деп айта коеюн анда деп айтса болот мисалы сол кезде сизге ушундай бир сөгүс кепилерди жаман кепилерди жазган адамдар мисалы биле билбей энди кателешпейтин адам жок биле билбей сүйлөгөн болсо энди алла өзү кечирсин билип сүйлөгөн болсо бирок жанагындай өзүнүн кызларына кандасларына ачпасына бир сууну айткан сөздөрдү соларга айтып көрсө жада макул болор эди деймин негативдердин шыдамай кетип блогерчиликти коетуу убактылар болдубу менде кандай таасир этти сол негативдер энди бирден бул тарапка киргенде негативдерге бирден көнүп алса эмес убакыт керек кеминде бир жыл керек ого бир жылга дейин киресең чыгасың эсиңде сол адам кайып турат да мынакей эми мен айтып өтөйүн бирок да расында айтатын болсом маган бастагы убактылары менде эң акыр нерсе экен негативге негатив менен айкасып отуратын мен ондай дүйнө кылмадым даже мен негативчилер менен айкасып отуратын убактымам болмады азында уктап турам проектке кетем айтып калат обед истейбиз усталарга беребиз оң класстарын жубабыз оның арасында видео түшүрүп үлгерүүм керек оның арасында усталарга мен материалын жеткизип үлгерүүм керек оның арасында эфир кылып усталарга акчасын берип үлгерүүм керек да оның арасында проекттин ээлеринен барып кабар алып үлгерүүм керек хамме зат менин моюнумда тур да сол кезинде менде негативдерге негативчилерге жагдай этип кайтаратын жоопка менде убакыт болгон жок башында эми эмне кылдым кийин мамам айтты мага айтты мындай жазып атыпты деп мен бир түрлүү болдум кийин мамам айтты сен эмнеге капа болосуң оган сен ол затты иштеп аткан жоксуң го эгер сен өзүң иштесең экен сол затты эмне катугун сен каксың го бул жерде оонун эсине нервиң чыгарасың сен адамдар өзүнүн мээниң жетип болгону сого чейин айтып турупту өздөрү деп э сүйтип айтты да кийин эгер сол затты растанан иштеп турган адам акланат деп айтатын эди да мамам э эгер сол затты расында да иштеп отурган адам як мен уйтуп атырыппын мен бүйтүп атырыппын мен ондай эмеспин деп акланат дейт сен бир айтып кой болду деди ондай этип нервиңди чыгарып эмоцияга берилип ондай этип отуруунун кереги жок дейт сен ул затты иштеп аткан жоксуң мисалы мамама да айтады бизге үйдөгүлөр келет ул зада багып аткан экен үйүн деп айтат да мен багып аткан жокпун аллага шүгүр өзүмүн акем бар чечем бар солардын мени багып отурупту кайта энди тек бул хамме зат биринтип караган убактында мал дүйнөгө келип тирелет да ал эгер мен багып аткан болсом эмне кылам анан үч комнатты домда жасап мен эмнеге жер жайга чыгып кетпейм мен эмнеге үлкен үлкен үйлөр сатып тастабайм өзүмө деймин да мисалы өзүмдүн үлкен ачмам квартирада жасап атыптыр эмнеге мен сого жай сатып бермейм мен өзүм агайындарыма сатып беретин болсом эмнеге сого жай сатып бермейм эки баласы менен квартирада жүрүптү алар мисалы үчүн үйдө семьясы мындай этип келишпей турган ашпмм бар мисалы оларга деп эмне кылып өтөтүн болсок мал дүйнөгө келип өтө турган болсок эмнеге соларга сатып бермейм эмнеге соларга мисалы бир комнатабызды домго чыгарып жибермейм колумдан келсе энди булардын баары көп адам айтат калктын акчасы калктын акчасы бирок катты мен бир аллага сатып коемун буганы энди бирок мындай окуялар болду жетпиш адамга чейин менде жаман ойдон жакшы ойго кайткан көрөрмендер болду мага айтат уже мен блокка тыгып тастайды го мени э мен айына бир ирет каналымды тазалап тураман айына бир ирет блокка тыккандардын баарын чыгараман да эмне ключи дарып тастайман да
сондай сұрақтар болады, кейін блогтан шығарып кетеді. Узада сенің блогтан шығаруыңды қатты күттім. Мен өзім ойымнан қайттым. Мен бастан андай деп ойлап едім. Негізінде сен андай екенсің ғой. Бастарасында сөйтіп жетін шығарсаң деп ойлап едім. Бірақ өзім көзіммен көріп отырып па, қатты өзім қапа болып отырып па деп айтады да. Енді бұл жерде бір қосымша айтатын болсам, негатив жазғандардың ішінде, егер де өзіңіздің класыңыз, я ағай туысқаларыңыз, я блогерлердің арасында болып, негатив ұстамаған күндеріңіз болды ма? Сізді біле тұрып жазып отырғандардың арасында. Менде өзім кәсіпкерлерімнен болды. Кәсіпкерлерімнен болды. Блогерлердің арасында сізге негатив жазып, бірақ бірге тамақ жеп отырғандар болды, иә? Ол енді не деп ойлайсыз? Қызғаншық деп ойлайсыз ба? Я бірде сізді жаман көруі ма? Я бірде олам сізді халықтың пұлын жейді деп ойлайды дейсіз ба? Көреалмаушылық деп ойлаймын. Көреалмаушылық, иә? Оған не пайда деп ойлайсың енді? Соған. Өзім алып кеттім мен сол кезде, расы. Өзім алып кеткен уақытларым болды да енді. Ол адамды бірақ мынандай да енді кешірің, ол адамның өзіне істеген істерін мойнына қойып бере алған күніңіз болды ма? Яғни мен ондай етіп бір адамды расы сен сондайсың, сен сөйтіп істедің, неге өйтіп істеп жатырсың деп мен айтпаймын. Уақытта, сабырда, сабыр ете мен, өзі айыбын түсініп жетуін, сол айыбын өзі істеп жатырған. Ал өзінің айтуы, бір Алла тағала көріп тұрыпты, ондай еттіріп қоя бермейді бір адам. Мысалы үшін бір адамның ауру болса ауру қылып қоя бермейді. Бұл дүнияға жаратқаннан кейін бір тұрыста тұрмайды адам. Өзгереді мысалы үшін. Бірде жарылып қалады, бірде көплеген ескерліктерге жетісіп, бірден бай болып кетуі мүмкін. Әмісі Алла Тағаланың қолында да мен бір Аллаға сап қоямын бұғаны. Ондай етіп айтысып тартыспаймын ешқашан. Дұрыс. Сіздің ойыңызға кім кетуі мүмкін көрермендер? Енді әркімде әртүрлі ғой, енді сонша блогерлер бар. Енді бұл жерде айтып өтетін болсам, ұшылығын шығара қояйық, мынандай қылып сұрай беремін мен. Бұл блогерлікте жүрген қазір ер адамдар, әйел адамдар көп, қыз балалар бар. Енді жаңа кәсіпкерлерден болды негатив дедіңіз ғой, енді білдім деп отырсыз. Сол негатив ер азаматтар тарапынан жазылған ба, я қыз балалар, әйел тарапынан жазылған негатив па? Мен әзір бұл жерде айтып өтетін болсам, мен блогерлікке кіріп келген уақытымда мен бір өзім едім қыз балалардан. Өзі біздерде нүкісі санаулы блогерлер бар да, мысалы еркек адамдардан көп, әйел адамдардан аз. Енді мен бұл жерде айтып өтетін бұл жерде әйел адам, еркек адам деп айта алмаймын, себебі әйел адамдар бұл санақлы адамдар да. Енді көп адамға топырақ шашпаймын ол затқа, көп адамға топырақ шашпаймын. Көплеген мысалы жәрдем берген адамдарым болды, жәрдем берген блогерлер мысалы поддержка қылып, мен мысалы жеңіс күрапан киім бастаған уақытта Ильхам Нүкіспін сразу келіп ұсталарға ауқат әкеп беріп, сондай етіп екі үш рет келіп маған сондай етіп жүрді да. Мысалы үшін рахмет айтамын осы блогерлерге де. Осы отырапта өзімнің жаңағы кәсіп нәрселеріме рахмет айтып өтемін. Мысалы сіз келдіңіз, мысалы айбосын апа да бар, оның арасында мұстафаға да бар. Көп блогерлер жаңағы неғылды проектіме келіп, көп адам жәрдем беріп өзінің үлесін қосты. Гаухар апа да мысалы үшін келіп өзінің жаңағы видео түсіріп сондай етіп, мысалы көплеген жаңағы әйтеуір ақшалай жақтан болмаса да әйтеуір адамға мысалы оған бір энергия жаңағы не деп айтады, мотивация дейді, мотивация деп айтады. Ал сондай береді да, мынандай затын істеп жатқан екен, мынандай затын істеп жатқан екен о деп мысалы айтқанның өзі маған мотивация да. О деп андай адамдардың өзі деп таңданса, мен қатты соған қуанып одан сайын мен жаңағы не қыламын да, жұмысымды тезірек алып баруға, одан сапалырақ істеуге қарекет етемін да өзім. Вот айтпаңыз қолды, иә ақыры ішін біліп қала берсін дейсің, иә сүгінге дейін ау ішін біліп қалды, қалған жандар да ішінде қала берсін дейсің, иә. Мұнда бір дәрең ойнап барып бақытпай тұрмысқа дур келе ма дедім, іште сақтай берсең іштей желінеді да, сол болмайды да. Сол енді кім не қылса енді өзіне тіледі ғой. Мысалы кеше әзигам айтқандай бір видеомызда, әрбір пенденің сөзіне періште әумин деп тұрады дейді. Не жақсы сөз айтса да, тілесе да, сағанда сағанда деп тұрады. Не жаман айтса, не пікірлесем, сағанда сағанда деп тұрады дейді ғой. Сондай қыламды енді Құда қаласа сол негативке де көнігіп, халықтың берген жәрдеміне де, мен кәсіп істегенімнен тайып жеп, мысалы бәрінен ұсынған дәрежеге жеттім ғой. Мысалы былайша қатыласып, былайша қатыласып, әйтеуір
блогерлікті тоқтатады ғой, негатив тоқтатады, и халықтың назарынан қалып қоюды тоқтатады. Онда да бір өзіңнің ашықтығыңменен қаласың да, бұтаруда да аңсат емес жүрудің өзі. Һәр бір адымың, сөздерің, мысалы, бәрі орлы болу керек. Негізі орсыз қозғалып қойдым, демек ашықтың бар, демек халық қабілет біледі деген мәселеге де өру керек. Енді бұл жерде азыр айтып отырғанымыздай кім екенін айтпаса алсам, видеомызды көреді, бәрібір іші біліп отырыпты. Мен өзіме менде өзімнің ойымда, бірақ сезініп отырмын кім екенін. Мен енді күмәнданып айта алмаймын. Енді ол тиіннің екінші тарабын бәрібір көру керек. Білмей тұрып біреудің күнәсін көтерген жаман болады дегендей. Енді қызық сұрадың біреуі, һәр бір өзінің блогердің өзінің поддержкасын бастан алып келе жатырған ақласменті болады. Мен өзімде санаулы бір оллағаны бар. Мен видео бастағалы бері сторға кіргелі бері қолап-қуатлап келеді. Мен ұмытпаймын ол адамдар. Комментария қалдырмай әр видеомда көремін. Сондай бір бақалайтығын, сондай бір негатив жазып, неған кезде сізді жақсы тарапыңызға алып шығатын адамдарды санын енді бәрін көріп жария алмай артын атап өте алмасам болып біледі дейсіз ғой енді. Енді бұл жерде енді ақиқаттан барын бар қылып айтқан жүдә мақұл көремін. Мен өзім ер азаматтардан расын айтқанда айтпай ақ мен бағада жамп деген мен сол күнге дейін бека деген үшеуі сол күнге дейін менің видеомды жақсы пікір қалдырып мені әр бір жағдайдан жақсы тарапымды көрсетіп мақтап келген адамдардың бірі. Сол үш аккаунтты айта аламын да ешқайсысын бөліп жарғым келмейді менді. Кейіннен келіп енді ортасында сіздермен жүріп сіздердің каналдан қосылады, басқа бір каналдардан қосылады. Кейіннен видео кеңейтіп алғаннан кейін басқа жақтан келеді дегендей, мысалы жан жақтан жиналады. Сіздің каналда сондай бір қызметтеріңіз болса болды. Аға, мен де енді расында айтып отырмызым, жаңағы кімнің Гүлбахар апаның үйінде, Гүлбахар апаның үйінен басылып Нағима апаның үйі таусылып, сол Жеңіскүл апаның үйі басылған маңға шекем. Бізде де сол Россияда Соня деген апа бар. Соня деген апа бар, сол апа қолдады. Россиядан көріп отырғанымыз рахмет, Алла разы болсын. Ахмет аға деген бар. Сол Хорезмде, аз Кореяда ма сондай? Ол кезде Кореяда еді да енді. Сол аға қолады. Одан кейін бізде де енді комментарияда жазып отыратын боламыз. Сол сіздегі Бахадалжанов ағамыз бар. Гүлайым Қосболатова бар, өзімнің Гүлайым апам бар, Қазақстандағы Жасураға бар, жазып қардайым жақсы пікірлер қалдырып отырады онда. Одан кейін Қазақстанда және енді аккаунтларын ондай деп неғыла бермеймін, бірақ сол қардайым жақсы деп жазып отыратын көрермендерім көп шыда. Елу алпыс алғандай, әр эфирімде сол кірмей қашан сол өзінің жұмыстарын ысырып қойып, сол мен эфирімді көріп, видеомды көріп отыратындар бар. Гүлайым апа айтады да, олай ола деген апа болды. Гүлайым апа айтады, мен дейді жолда кетіп бара жатсам машинамды өшіріп қоямын дейді. Сөйтіп тұрып сен видеоны қарап отырамын дейді да. Кетіп бара жатқан жерімнен дейді. Кімам айтады, Жасураға да айтады, тоқтатып қоямын дейді. Сол жолда қайқа кетіп бара жатқан болсам тоқтатып қоямын, сол сенің видеоң эфирің неше сағат болса сол сағат қарап отырамын мен дейді да. Соған жазып сөйтіп кіріп отырамын дейді. Молодец, зор. Бұндай ықылас беттерді қалай көзім қиып бара жатыр енді. Көзім қимады енді, бірақ та өзім мәжбүрмен. Өзім енді Telegram, азыр WhatsApp бар, солардан өзім қадимгідей ағайын туысқандай болып қатынасып жасып отырамын өзім сөйлесіп. Онда елі бері экраннан тысқарған хабарласып тұрамыз дейсің. Дұрыс, экраннан тысқарда хабарласып тұрамыз. Ой, айтпақшы, осы жерде айтып отырмын, Эльмира апа бар. Эльмира апамыз бар, Тахаташта тұрады ғой, Эльмира деген апа бар. Олам әр бір проектіме келіп сол туған күнімді қалдырмай келеді. Хәмме кезде қасымда деп айтсам болады. Эльмира апа, көріп отырған болсаңыз. Енді осы дәрежеге жетілсіңге міне үлкен минет ету үшін өзің тырыстың. Тырысуыңа ата-анаң қолдады, қуатлады. Хәм сол арқалы дәлсе жүрген кезінде де халықтың әзіріне түсіп, халық сені осы дәрежеге көтерген десем адаспаймын. Халықтың сенімін ақладың, ойлағанына зияда шаңырақларды үйін салып беріп кіргіздіңіз. Енді осы минеттеріңізді қандай бір мақтаншылық бақалаған затларыңызбен экранда бір қуандырып өзіңізді бір көрсете аласыз? Мен осы жерде айтып өтемін, мінекей көптеген минеттеріңіз берілді маған. Мінекей қазір бір мен бір хамнесін үзбе-үзікті айтып өтемін да.
Birincisi. Gülbahar apanın üyünde bunda edip almadık. Енді бұл төрт балалы ананың үйінде берілген. Мінекей өзіміздің Қарақалпақстан Республикасының сол хакімі деп айтсам болады. Мінекей Өтемұрат Панаев ағамыздан осындай мінетаршылық берілді. Мінекей бұл сол өзіміздің мінекей Қарақалпақстан Республикасы Нөкіс қаласының хакімі. Мінекей өзінің печаты бар, қолдары бар. Мінекей ұсынымменен мен өзім ойламаған жерден ауа хакіметтен келіп, өзің жин советлері келіп, солар келіп, осыны беріп өттім екен. Наупір махалесі бұл, наупір мүпіршіден. Одан кейінгісі... 2021 жыл, 25 ноябрь деген екен екен. Еді қалақты оның числода екен, да? Ауа, 2021 жыл, 25 ноябрь. Одан кейінгі олан Нөкіс қаласы Туран мақам құралар жиынында берілді. Бұл Жеңіс Күләпаның үйінде. Міне, бұлам сол тап, сол жағы бетеп. Неке Өтемұрат Панаев ағамыздан. Хакімімізден берілді. Бұл Жеңіс Күләпаның үйіне берілді. Одан кейін... Одан соң мынау жаңа базар мақам бұқаралар жиыны. Бұл мінекей өзімізде хакіміз Қарақалпақстан Республикасының хакімінен берілді бұл да. Бұл Камила апаның үйінде берілді. Асқар аға менен Камила апаның үйінде берілген мінетаршылық. Бұл мінекей хакімімізден берілді. 2022 жыл 10 апрельде берілді. 10 апрельде берілді. Одан кейін айтып өтеміз, 2022 жыл 25 августта бұл Гүлжайна деген сіңлімізбенен кім Айдаргүл деген апамыздың үйінде Наубахар махалласы бұл мінекей суда берілді. Бұл да Өтемұрат Панаев хакіміміздің өзінің қолдарыменен қол қойып печатларыменен бірге кетті. Осы одан кейін мінекей мына жерде мінетаршылығы мынау сол жаңағы Наубахар мақам бұқаралар жиынының бұл мінекей Наубахар мақам бұқаралар жиыны жаңағы жиыны деп мінекей не қойыпты печатты. Бұл мақам бұқаралар жиынының басылығы мақамком сол тарапынан берілді. Одан кейін мынау жаңа базар. Бұл Қоскөлдегі Камила апаның үйіндегі жаңағы сіздің кім еді аты несі мақам бұқаралар жиынының аты сәлмен ағамыздан берілген мінетаршылық. Одан кейін енді бұл жерде айтып өтеміз 25 майда мен осы жыл бітірдім мектепті 2022 жыл. Өзімнің директорымнан, мектеп директорымнан 36 мектепте оқыдым. Сол тарапынан берілген мінетаршылық бар. Ола да құттықтаймыз. Бұл бұл дәрежеге жетіліп сөйген үлкен мінет сіңді деп отыр. Бір кәдімде мен ескенімде бір айран қалып едім. Бұл блогершілік тарауға кіріп келген кезде неңнеген түсінбейтін ойлап едім. Неге жәрдем беріп жатқанымды білмейтін едім деп отырсыз. Қызығарлы қылып айтып едім сол кездері. Енді баяғылары сол саған қызықты ма я бірдек басқа мақсатта ма білмедім. Көп жас қыздар блогершілікке қызығып дәуренің астында жүрген көрді, тағы да басқа залдардың астында жүрген көрді. Мысалы епке алмады ма я бірдек үйдің шығарсы болды ма білмейміз ғой. Енді өзіңізге шәкірт түсемен аласыз ба деп хабарласқандар болды ма? Көп болды, менде көп болды. Қандай сұрауға қандай жауап бердіңіз? Маған көп болды. Одан кейін даже мамаларына жерге айтылады да қызымды шәкірт қылып не қылып бер. Расын мен көргенде мен қиыншылық көрдім деп айтып жатпан ғой енді, бірақ жасылай сол андай проблемаға басым тыққанын қалемеймін да мен. Өте мысалы мен менің жасымдағылар мен деп көремінде менің жасымдағылар барады, туған күндерге барады, айланып жүреді, өздеріменен өздері суретке түседі, басқа заттарға уақытлары болады, оқуына баруға уақыты болады. Мен рас хау есептетін едім, бірақ та бір жағынан деп қоятын едім, қойшы сапты мен халықтың пайдасына батырып па деп өзімді өзім алдап қоямын да енді жеда сөйтіп қоямын. Бірақ та расымен айтып өтемін, бұл жасылай кішкентаймын, 10 класымнан бастап бұл затқа басымды тықсам сол кезде құлпынайды деген апа бар еді. Ютубқа кірген дегені уже бәлеге басымды тыққан деген зат ол деп айтатын еді да ол. Мен сол кезде неге өйтіп айтады деп түсінбейтін едім. Мен айтатын едім, расы көп андай жаңағы көп адам айтады үлкен адам кішірейтіп қойғандайсың деп айтады да. Енді үлкен адамдармен істеп жүргеннен кейін сондай болып қалдым. Сондай сезім өзгереді. Соның үшін мен айтамын, қызлар егер де сол блогершілікті бастайтын қызларға мәслихатым,
هر мезетиңизди болуп болгондан кийин баарчы сол окууларыңызды өзүңүз баратын жерлериңизге барып дегенде сосаңыз кылып болгондан кийин андай кирүүнү маслахат этем эмне бос убакытта бос убактыңыз көп болот мен катты көзүм кызып үйдө отурганымда баягыдай болуп үй жыйнап үйдө отурганымда деп айтатын эмин да энди сол энди мен мамаларыма да айтатын эмин бул неге басын тыктап ко деп ушундай жооп берем эмин да буларга кызганганымда эмес ол затты истей берсин жакшы бирок мен өзүм сол убакытка чейин шакирт даярламадым шакирт даярлап кетпедим а себеби мен өзүм калемиме ол затты менин көрген кыйынчылыктарымды көрүп деп айтам да сондай мисалы азырда энди кызлар деп айтпаймын бар бирок да меникиндей этип балеге басын тыгып меникиндей кыйынчылыктарды көрмөдү эле көрмөгөн блогер агаларымсан бар муну мойнолоо керек мен ушундай көрген кыйынчылыктарды көрмөгөн менден алдын чыккан блогерлерим бар мисалы үчүн менен тең иштеген адамдар мен көргөн кыйынчылыктарды көрмөдү эле деп айтам блогерчиликтин эң жакшы тарифин айтып өтөтүн болсом мага унайтугуну мен эркек басым менен эркек адамга кырк өнөр аз дейт го мисалы сторга кирместен мурун ушул жашыма дейин иштемеген затым жок савашкада жүрөм ылай тазадан өйттөк сондой жумуштарда жүрөм одан кийин аква жумуштар иштедим үй бетте сол арслан деген сол катар жигит аква сеге барат аквада иштедим одан кийин такси айдадым одан кийин дамаз айдадым одан кийин кече надежный потокко казакстанга барып иштеп кайттым мисалы да сонча жумуш иштеймин бирок эч кандай таанымалы таанылуу адам болмадым ушу күнгө дейин да мисалы арадан 2008 жыл 5-6 жыл 10-10 жыл такси айдасам мисалы монтароодо бир 2 жылдын ичинде сондой калктын этибарына түштүм эстетгенум жакшы гап алгыслап ата анаңа рахмет ушул дарежеге жеткиргенине тарбия бергенине ушундай кылып жакшылык этүүдөн шаршама колдоп кубатлайбыз деген адамдардын саны көп болду мисалы мен ушул блогерчилик тарапынан пул жагынан калтыма деп айлыгым деп үйгө апарып көргөн адам эмесмин расы жашырмаймын 2022 бир 2 марта үйгө апарган болсом калган убакыт үйгө пул апарган адам эмесмин блогерчиликтен алыптан деп менин касымда жүргөн кәсіптестерім баары биледи мисалы менин касымда бирге жүргөн адамдар оны жакшы билет эгерде сол блогерчиликке кызыгып жанагындай өзүңүз кирип келемин десеңиз пулга кызыгып келмесеңиз жүдө макул болот акыйкатта анан биздердин гапыбыз арасы өтүрүлгөн кирип келгениңизден кийин 6 ай 7 айдан кийин өзүңүз жинаштырууга аракет этесиз ол мен 100% пайызы менен анығын айта аламын эмнеге десеңиз бизде тажрыйбада көргөн затыбыз ата аналар айтат го балам өйтпө дужулда жүр өйтпөйт дейт го булар демек биздерден алдын 20 жыл алдын тажрыйбада ушул зат башынан өткөн себеп эле биздерге ошол жолду маслихат этип атыптыр биздер як мен жорам бүйтөмөн эртең керек болады деймин го басыңа тарс эп жагдай түшкөн кезде ошо адамдардын жанагы үйүңө каршы чыккан адамдар келмейди го басыңа ошол кезде демек ата аналар өзүнүн тажрыйбесиндеги менен бөлүшөдү биздер ошону тыңламадык энди кечирим сурайбыз деп кечирим сурап барган күндөрүм болду үйүмө басымды ийип сондай мен сизди тыңдамай жорам үчүн деп сизге каршы болгон күндөрүмдү кечириң деп басыма исим түшкөн кезде сондай деп басымды ийип бардым алдын ала биздер туура кабылдан кате кабылдан кызганчык деп ойлоң бирок сторга киремин десеңиз кучак ачып күтүп аламыз өз мээниетиңиз менен келиң иштейин сабыр керек и эмнеге кытай жанагындай негативдеги өзүңүздү даярдап келүүңүз керек дурус эмеспи дурус ушу арада мен айтып өтөм энди жана акча жинеп деп атыпсыз го блогерчилик тарабынан канча акча табган болсом мен ушул затты өзүмө аламан деп мээ эч убакта иштемедим кыз бала болгондон кийин баары бир үйгө кызыгабыз кыз балалар мүмкүн өзүнө мындай этип алгысы келетин адамдар болотугун чыгар бирок да ушул блогерчиликтен табган акчамдын хаммесине мен үйгө жумсаймын үйгө алгым келет бир зат өзгертким келип турат үйдөн кошкум келип турат үйгө ошондой болуп турат мен үйдө ата анам сол кылыгым менен мени мактанып турат да жанагындай айтат керексиз затка салмайман да сондай тек үйгө деп эмне кылабыз сол эң биринчи мен айтып өтөм эң биринчи табган акчам $170 болду да эң биринчи айлыгым $170 болду 2 миллионга чамалас сол кезде энди ана энди 1.5 жыл болду го богем апа суда эми модул батырып да кызык чыгар айтып өтөмүн сопа судан алгым келди да менин сөйтип
ана ақша қолыма түсті, бұл сазы сопасын алып тастадым да, үйге мені қатты қуанама қарап отырып жағыларған деп, үйге посуда аламан, үйге анау аламан, анау аламан деп, бітіп техника аламан, үйге қарап деп, көзім қызылтырады жағыларған, ә, мен алдым сол затты деп, ешбір өзіме деп алып көрген жоқпын өзім айлығымнан. Бірақ та енді аллаға шүкір, мінетіме жараса, еш уақытта мен ондай етіп неғылмаймын, қапа болмаймын бұл тарауға кіріп келгеніме. Ескенім алғыс болды. Көрем мысалы жүремен жолда жүрсем, үлкен апалар көреді мені. Озана қызым деп ана әпетті құшағына шығып келеді де, партиясын береді сол жолын, қатты қуанып қаламын. Сол кезде мен ана миымда тұрған суплоги шықты қояйыншы қиналып кеттім деген сол миымнан шығып кетеді мен сол кезде. Һәм финал күні, жайды бітіріп финал күні менде һәмме ой шығып кетті. Қайттан проект алғым келіп тұрады, ана біткенін адамның қуанғанын көріп бар ғой. Қайттан проект алғым келіп тұрады. Һәм базарда жүрсем, подписчиктерім көріп қалса, осыдан ана үйіне апар, продукты болсын, магазинде тұрған апалар болсын, сумка болсын деп, осыдан ауызын тағып жүр, мен қуанып қалма, соны тағып жүрсең, сол затты сен киіп жүрсең қуанамын деп, киім кешек емес беріп жібереді маған. Сондай заттар қатты соған қуанамын. Сол айтып өтемін, Жанетбай ағаң айтып өткендей, ақшаға қызығып ешқашан блогершілікке кіріп келмең. Бірінші орында сабырлы болың, ата анаңыздың рұқсатыменен келің. Үйің үстіңші рұқсат бермейді ма, ол затты істемең. Солардың әйтеуір қалеуіменен үлкен адамдар білмеген затын айтпайды ғой. Біліп тұрып сол затты сөйтіп айтады. Маған осындай біліп тұрып ұсынбаса хатты беріп сол жолға алып кірді. Егер ата анам болмағанда мен қашып сол блогерлікке кіріп келген уақытта шығып кетер едім мен. Енді маған бұл блогерліктің ең жарқын өзіме ұнаған тарихын айтатын болсам, Ботаруды қоя алмай отырған себебі сонша жыл таксиде жүріп халыққа қызмет етсем, маған осы күнге дейін келіп бес рет кетсек деген адам болмады сол кездерде. Енді әзір қысқаша халықтың алғысын алып экранда жүргені себепті көп жұмысты солардың арқасында атқарғалы себептен жүрді бір күйлім толады сондай минеттеніс бағалағанына сондай дәрежеде бір тойларға барып қалсақ не қылсақ мысалы баяғы қосықшылар болса қосықшыларға жаңағы қазымовский тойларға барса суретке түсіп не қылып қаласың сондай бір көрген жерде суретке түссек сенің подписчигіңмен сен үйдің ішімен көреміз ә бірде әке шешем жақсы көреді сені суретке түсейінші деп мысалы нөкіс райымбетлерге барсам бір күн көше алып жатырмыз бір кенала шаңыраққа көш бере жатырмыз да заттың қасына қосып жатырмыз сол кезде аюсын апай екеумізбен жаңағы көш сол шеңгек асатын жер ау сол көш лишний беріп еще бір суретке түсіп қалайық та бір сілемең алдыма келіп отырса иә деп мен ұялады да соның өзі үлкен бақытта қарасақ жаман сол күйілім толады мен осы затқа халыққа ризамын басқа еш зат керек емес күйіл күйілген су ішер деген не тек бар ауыз жақсы гәп мен тек көрген жерде жаңағыдай бір зат болса бір жүрегім деген бір елжіреп бір қайттан осы жолда және бір үй салғым келіп кете береді да оған бірақ машағат қой сол жаңағыдай мен айтамын ғой қатты менде қызық уақия болған сол күлгімам келе береді бір жағынан қуанамын өткенде бір концертке бардық мамам екеуміз мен ана жерде тұрыппын бір қосықшымен суретке түсемін деп тұрыппын да мен өзім тұрыппын енді ана жақ беттен болса суретке түсіп келатырып та сонымен суретке түсіп енді уже қасыма жақылап мен барайын десем менің қасыма жиналады да адамдардың концертте тұрып деп қарайды да мен ұялған кетемін бір жағынан қуанамын мен анаған деп түсіп жатсам лестницадан ұстап қалады да мені суретке түсейік суретке түсейік деп не сөйтіп соныменен мысалы осы рахмет айтып өтетінім осы қарақалпақстандағы қосықшыларға рахмет айтамын себебі 90% таниды қатынасамыз енді мен қызмет айтсам еш уақыт аяқ демейді мысалы байрамаға болсын сармазан аққұлға болсын жаңағы мекелепес ағама жеті аға болсын көплеген қазбек аға болсын ешқайсысы мен қызмет айтсам ешқайсысы аяқ демейді да болды дейді жақсы дейді қайсы уақытқа қайсы неге дейді числоға дейді болды ол ма проблема емес осы заттан мен қатты қуанамын олардың мені танып біре бірімізді сыйлап сондай барғанымызға мен қуанамын үлкен адамдардың өзі мысалы оларм жұлдыз ғой мысалы оларм жұлдыз адамдар суретке түседі олармен концертіне сүйсініп барады тойларына шақырады солардың өзі мен айтқан уақытымда мысалы телефонда сөйлесіп қызмет айтқанымда аяқ демегеніне болды сіңлім деп қарындасым деп айтқанымда мен қатты қуанып қаламын да осы дәрежелерге жетістім енді аллаға шүкір аз ғана уақытта енді таза жыл қабатында сол көне жылда сол подписчиктерменен қайырласып жатсыз қоштасып жатсыз сол сізді қолдап қуаттап келген сәл ендігі уақытта каналыңыз әзір басқа тарифке көшкен себебі мен бетте әзір сіздің видеоларыңыздың обложкасын қойған себебі тез кіреді каналыңыздың подписчиктері өзіңіздің кеткен қате кемшілік біреудің күйіне тиген болсаңыз сондай бір
сизде бир колдоп отлаган адамдар болсо, баарына бирдей бир өзүңүздүн сол кирип кеткен тазалык акында жакшы бир тилектериңиз, оюңуздагыдай бир жеткирип берсеңиз, алар бир кубанып калса. Мынакей урматтуу көрөрмөндөр, ошо атрапта айтып өтөмүн. Каралпак кызы каналынын көрөрмөндөрү, эгер көрүп аткан болсоңуз, хаммеңизге рахмет, алгысым чексиз. Мен негативчилерди жөн эле жакшы көрөмүн, каттыган себеби алар мынча кымбат убактын бөлүп мени көрүп отурганы үчүн алгысым чексиз. Үлкөн-үлкөн рахмет. Жумушуңузда ар кашан табыс тилеймин. Сол менин проектиме берген садакаларыңыз алардарга анда өздөрүңүзгө 10 эсе болуп кайтып, кандай ниетте мисалы адам бир ниет менен береди, мисалы бир бала көрө алмай аткалар, жумушсуз болуп аткалар, бир машкаласыз болуп аткалар ниет менен берет. Кандай ниетте сол садакаңызды берген болсоңуз, ниетлериңизге жетүүңүзгө тилектеспин. Бир проектке бир келипчи мисалы 500 сом болатын болсо, силер 10 000 сом коскон болсоңуз, сол проектке нече миң келипчи, сол келипчи сол проектте жок болуп ишеп кетемен дешеким силерге сабап жазып турат. Мен бердим болду, озат эс алып кетти болду, маган сабап жазылмайт деп ойлоп калмаң. Мисалы үчүн бир үйгө бир телевизор алып берсеңиз, сол ирип ширип жок болуп кетемен дешеким силердин моюңузга сабабы жазып турады деген сондай жагы не бар. Жакшы сөздөрүңүз бар. Энди менде эч качан мен көрөрмөндөрүмдүн кээбирин калдырмадым. Ошол убакка чейин негативчилерге да жаман ойдо болмадым. Хаммесине тек гана рахмет айттым. Урушпадым эч кайсы менен. Ушуну менен баарыңыз осы кирип жаткан 2023 жылды жаңы жыл байрамы менен чын жүрөгүмдөн кутлуктап каламан. Мен албетте Каралпак кызы каналы жок болсо да, сол каналдан көрмөсөңүз да, башка блогерлер менен биргеликте мүмкүн тойлорго, туган күндөргө барып калган убактыларымда сол кайсы каналда экенин билмейм, бирок да кайсы бир каналдардан көрүп калууңуз мүмкүн, сонун үчүн Каралпак Республикасындагы блогерлердин видеолорун калдырмастан көрүп барыңыз. Айтор бир жеринде мен чыгып калуум мүмкүн деп айтып өтөм. Хаммеңиз жаңы жылды жакшы карсы алыңыз. Бүгүн 31 декабрь, алдын чыгарып деп ойлоп калмаң бул видеону. Бүгүн 31 декабрь күнү мынакей келип турду. Катып куандым. Нетпай ага сиздин жумушуңузда ар кашан табыс тилеймин. Алга карап өрлөй бериң. Ошо халкыбыз мынакей айтып атыпты го, мынакей биз менен тең жүргөн жакшы жолунда жүргөн блогерлерибиз көп. Каралпак кызы каналынын көрөрмөндөрүм улайымдамаң, ушул каналды көрүп барыңыз. Мен деп айтып өтөм, сиздин шаңырагыңызда үлкен мынакей бакыт тилеймин, татуулук, алыс-бершилик тилеймин. Алла ыраазы болсун, жумушуңуз ар кашан алдыга өрлөй берсин. Ушундай айтып сизге да жанагы айтып өтөм, негативдерге этибар бермей, мен негатив менен коюп бараткан жокмун, жаман жол менен неганы коюп бараткан жокмун. Коймадым каналымды, сол өзүмдүн тарабым боюнча катуу жумуш иштегим келип, мен өзүм энди устаз боломун, мектепте мугалим боломун. Болмаса кадимги бала бакчада ушундай эме боломун да, тарбиячы боломун. Сол жумушумду алып барам. Мүмкүн көрөрмөндөрүмдүн балдарын, кызларын окутууму мүмкүн. Сол кезде көрсө калуусуңдар, жакшы күрлөрдү көрүшкөнчө ханеңизге рахмет. Достор, ушул менен видеону жумбакламай туруп, сол таза жыл кабатында көне жылдагы өкпөй кенешеликтер үчүн сондай бир силер тарапке обратный мен тараптан бир жаман гаптар кеткен болсо кечирим сурайман, кателешпейтин адам болбойду. Сонун үчүн сизге да ошо бүгүнкү видеодо бирге сөйлөтүп келгенибизге, ата анаңыз ушул дарежеге жетилсеңизге көмөк берип, ушундай дарежеге өзүңүз мээнет сиңдиргениңизге, калкка жардам бергениңизге рахметибизди айтабыз. Калган жагында ата анаңыз өзүңүздүн аратыңызды, кызыкканды күнлөрүңүздү көрүүнү эсептесин, жакшы эле узатып, бир кийинки өмүрлөрүңүздү, ошо өмүрлүк жолдошуңуз менен бактылуу семья болуп, Кудай каласа ошо турган апамыз эне мен агамсам ошол мурат максатыңарга жете берсин. Кылган мээнетиң жемисин мине алды, өзүңүз көрдүңүз, мине ушундай даражеде ошол мине мээнетташылык ошол акма катарыптен берилгендер жүрө көп болду. Биздерим көрүп кубандык, силерге мээнеттерим жүрө көп болду. Бунун жемиси үчүн азыраак жүгүрүү керек болду һәм ээсти. Калган жагында энди таза жылда таза видеолорду алып чыгууга аракет этебиз. Колдон келгенче каналга агза болуп койсоңуз, таза видеолорду биринчиликтен өзүңүз көрүп барасыз достор. Каралпакта эндиги жагында блогерлердин жакшы тараптарын, калктын жаманын жасырып, жаксысын асырып барууга аракет этебиз. Эгерде той бойларыбызга келип атса, албетте сиздин кызыңыз болгон, сиздин сүйгөн Каралпак кызды көрсөтүп барууга, сөйлөтүп турууга аракет этебиз.
هم اینست بلوگرلر ده خالق لرده بزرگ ده سو بخلاق برگان جورا جو داس آقای توس خالار مس بر نسکی رحمت مستایت مس یک نمیر من یک انسیل آمیت لو ولد میشنم خدا را من قتل شکر جمع ایتکان خواست ل وزمه بوسکی زات لرده مس لر میدن بوسی داری کستیم جانی قطعا پروژه دیگه من وزم سو وقت ایت بودیم رحمت مدت بودیم ده پروژه دیگه سو آدم وار رکی آدم وار بوسم Хәммәсе бүгін мені үлкен басын кішірейтіп, маған өзі қоңырау қылып, бәрі сол позорить етіп отырды да байрамменен. Хәмде Ділназ, Гүлбахар апаның қызы Ділназ бар, қарқашан қасымда жүреді. Оған бүгін жаңа жылды біздің үйді күтіп алайын деп отырды, оған үйде жүріпті. Қатты жүрді сыйлайды да, соларға да рахметімді айтып өтемін. Мен істеген проекттегі апаларым, ағаларым, сіңлілеріме, інілеріме, хәмеңізге рахмет сіздерді да көріп отырған болсаңыз, жаңа жыл байрамымен шын жүрегімнен құттықтап қаламын. Бүгінгі видеоны үшін бақылаймыз. Бұл видеоны созуымыздың мақсаты қалпақ қыздың подписчиктеріме, біздің подписчиктер өз ара чатта сөйлесіп, жақсы пікір қалдыру үшін ниетлеген едік. Хәм тазасын қабатында ақырғы қалпақ қыздың видеоларын өзін экранда көрсетіп баруға әрекет істедім. Халыға жағында енді біздердің экранда һәм тағы да басқа блогерлердің экранларында сондай қуаныш күндерді көріп тұруға әрекет істейді. Әмбеге рахмет. Сау болыңыз.